Ой. Тағы ішіп келгенсің ба, е? Жылқысым, не? Кетші, көзіме көрінбейсің. Шайтан көргендей балам сені көрсем. Е, неменеге іше бересің, а? Ішімде күйік бар, сол үшін ішемін мен. Не күйік ол алып бара жатқан? Бақытсызбын мен. Бұл үйде тек бір бақытты періште бар. Ол менің балам. Қайдасың, балам? Балам, балам, тұршы, тұршы. Ой. Бақытты адамды бір құшақтайыншы. Не болды, папа, сіз де бақыттысыз ғой? Жоқ. Сен бақыттысың, сен. Өйткені жез тырнақ қатының жоқ. Үйден продукты тасып кететін жалмауыз енең жоқ. Е, кредитің жоқ, е, ипотекаң жоқ. Е, лақтырып кететін достарың жоқ, ұрып кететін қайнағаларың жоқ. Не деген бақыттысың сен? Сәби болғым келеді. Сәби болғым. Баба, Ау. Әуде. Бұл өмірде кредитсіз өте алмадым.